Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің келесі тақырып макеттер. Жалпы макет дегеніміз не? Макет бұл да конфигурация объектісі, яғни нысаны, бірақ бағынышты конфигурация объектісі. Макеттер ол конфигурацияда барлық қолданбалы шешімнің де, оның жеке объектілерінің де жұмыс процесінде көрсету үшін қажетті әртүрлі деректерді сақтауға мүмкіндік береді. Келесі. Мысалы, мына конфигурацияда неде? Мынандай түрде сізде иерархия тұрады ғой. Сол иерархияның ішінде макеттер бөлек не болып тұрады, бір раздел болып. Макеттің ішінде қандай мәлімет болуы мүмкін? Макеттерде түрлі мәліметтер болуы мүмкін. Ол электрондық кестелерге ұқсайтын құжаттар мен есептердің шығыс формаларын қалыптастыруда қолданылатын кестелі құжат болуы мүмкін. Мәтіндік құжат болуы мүмкін. Екілік деректер болуы мүмкін. Word, Excel, Corel Draw суреті болуы мүмкін. HTML құжаты болуы мүмкін. Немесе географиялық схема болуы мүмкін. Мына жерде макеттің типі, макетті құрған кезде конструктор макеті атын және синонимін сұрайды, сосын типін таңдайды. Қандай типті нелер болады? Соның ішінде міне көріп тұрсыздар. Кестелік құжат, текст, мәтіндік құжат, екілік мәліметтер, актив документ, HTML құжат, географиялық схема, графикалық схема. Және схема компоновки данных, макет оформления компоновки данных. Осы жерден түрі таңдалады. Кез келген макет бұл платформа әртүрлі баспа формаларын немесе есептерді құрайтын шаблон. Егер конфигурация стандартты ішкі жүйелер кітапханасына қосылған болса, есептер мен сыртқы еңдеулер жұмыс істеу үшін макеттер қолданылады. 1С конфигурация кез келген объект үшін макет жасауға мүмкіндік береді. Содан кейін оны басып шығару кезінде пайдалануға болады. Біздің мысалда біз конфигурациясы жоқ басып шығарылған пішінді орналасуды қалай қосуға боласынын көрсетеміз. Яғни біз қазір мысал қарастырамыз. Мысалы, макеттер бөлімінен оң жақ тышқанның оң жағын басып, добавить деген кнопканы басамыз макетті құру үшін. Сол кезде диалогтық терезе пайда болады. Сол диалогтық терезеде құжаттың атын және оның синонимін ойлап тауып енгізу керек дейді. Яғни сіз атын не істеген кезде синонимді автоматты түрде жасайды. Бірақ егер сіз өзіңіз қаласаңыз, синонимін басқаша түрге, басқаша атауға ауыстыра аласыз. Сосын түрін біз кестелік құжат деп таңдаймыз. Мысалы, біздің мысалда. Содан кейін завершить, яғни аяқтау батырмасын басқаннан кейін кәдімгі Excel бағдарламасындағы параққа ұқсайтын терезе пайда болады. Міне, мына жерде біз печать документы деген макет құрайын деп отырмыз. Мысалы, печать документы синонимді автомат түрде печать документы болады. Витқа табличный документ дейміз, да? Готовыны басамыз. Сол кезде Excel-дің кәдімгі парақшасы ашылады. Осы кезеңнен бастап соңына дейін біз қандай құжат көргіміз келеді, соның сыртқы түрін қалыптастырамыз. Адинесте кестелер ол құжаттардың алынған мәліметтерді енгізілетін айнымалысы бар аудандардан жасалады. Біз соған жаңа аймақ жасаймыз және оған атау береміз. Ол үшін біз не істейміз? Белгілі бір облысқа бір немесе бірнеше ұяшықтар, немесе жолдар, немесе бағандарды ерекшелеп көрсетеміз. Сосын таблица, наименование, назначить имя дегенді таңдаймыз. Сосын атын енгізіп, тақырыбын жасаймыз. Әдетте ол құжаттың күні мен номерін көрсетеді дейді. Осы кезде міне мынандай Excel суреттегідей Excel парақша ашылады. Енді бұл жерде құжат номері және номер деген екі не жай ғана мәтін болып көрсетіліп тұр. Баспаға шығаратын, құжатта шығатын мәтін болып көрсетіліп тұр әзірге.
Енді әрі қарай осы жердегі номер айнымалы, номер деген сөз мәтін емес, ол айнымалы екенін көрсету керек. Осы ұяшықтың контекстік меню және яғни тышқанның оң жақ батырмасын басып, настройки дан несін тауып аламыз да, кеңейтілген палитрада заполнение тармағын тауып, параметр мәнін таңдаймыз. Сол кезде ол айнымалы екені көрсетіледі. Міне, мына жерде көрсетілген номер, заполнение, параметр деген таңдаймыз. Енді ұяшықтарды толтырудың үшінші түрі бар, ол белгілі бір үлгіні немесе шаблонды пайдалану. Оны орнатқан кезде 1С ұяшықтың толтыруын квадрат ұяшықтармен белгіленген параметр бар мәтін сияқты қабылдайды. Бұндай айнымалыға қарапайым параметрлермен бірдей жолмен қол жеткізуге болады. Бұл бастапқы білім қарапайым орналасуды толығымен қалыптастыру үшін жеткілікті. На суретте көрсетілген, біз арнайы шаблон жасап қойып, сол шаблон ретінде макет жасап қоятын болса, қандай түрде болады. Жана айтып отқандай, квадрат жақшаға жазылған болса, онда ол параметр айнымалы ретінде қабылданады. 1С мәзірінде басқа формуларына қойылатын барлық тараптарға сәйкес келетін макеттер жасауға мүмкіндік беретін өте көп құралдар бар. Ол құралдар макетті жаңадан құруға немесе құрылған макеттерді редакциялауға, яғни өзгертуге, редакторлауға мүмкіндік береді. Так, бүгінге осы қысқаша макеттер жөнінде лабораториялық тапсырмада әлі де не орындап қараймыз, қалай ол макет жұмыс істейді ертең есеп құжаттарын өткен кезде.